Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Назарларыңызға 13-ші дәріс фазалық өтулер. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар фазалық өтулердің классификациясы. Бірінші текті фазалық өту, екінші текті фазалық өту, Эрин Фестингелі, екінші текті фазалық өтулердің мысалдары. Табиғатта орын алатын бір және көп компонентті жүйелерде әртүрлі типті фазалық өтулер көп мөлшерде кездеседі. Фазалық өту деп заттың бір күйден екінші күйге өтуін айтады. Мысалы, заттардың қатты күйінен сұйық немесе газ тәрізді күйге, сұйықтың газ тәріздес күйге, бір кристалдық формадан басқа кристалдық формаға, сонымен қатар ферромагниттік күйді парамагниттік күйге, көптеген металдардың асқын өткізгіштік күйлерге өтулерін жатқызуға болады. Аталған құбылыстарға термодинамика заңдарын қолдану фазалық өтулерді классификациялауға және оларға байланысты көптеген қатынастарды анықтауға мүмкіндік береді. Бекітілген жалпылама күштерде бір компонентті жүйелердегі фазалық өтулер бірінші және екінші текті фазалық өтулерге ажыратылады. Бірінші текті фазалық өтулер жасырын жылудың бөлінуі немесе жұтылуы және меншікті көлемнің секіріп өзгеруі арқылы жүзеге асырылады. Егер фазалардың бір-біріне өту кезінде жылу бөлінбесе немесе жұтылмаса және көлем секіріп өзгермесе, оны екінші текті фазалық өтуге жатқызады. Бір компонентті жүйедегі бірінші текті фазалық өту Клаузис-Коперон теңдеуімен сипатталады. Бұл жағдайда тепе-теңдік күйдегі фазалар мөлшерінің және еркіндік дәрежелерінің саны Гиббстің ережесімен анықталады. Күрделі гетерогендік жүйе тепе-теңдік күйде болу үшін оның еркіндік дәрежесі компоненттер саны мен фазалар санының айырымын сыртқы тепе-теңдік факторлардың санына қосқанға тең болу қажет. Яғни бірінші өрнек арқылы өрнек келеді. Яғни мұнда сыртқы параметрлер температура мен қысым болған кезде, яғни M параметрлердің саны 2-ге тең болғанда, бірінші теңдеуді мына түрде жазуға болады. Бірде бір формада. Яғни тепе-теңдік күйдегі физика, химиялық және еркіндік дәрежесі болса егер, оны инвариантты жүйе деп атайды. Мысалға, бу, су, мұз күйлерінің тепе-теңдік шартында компонент саны 1, ал фаза саны 3-ке тең. Сыртқы параметрлер қысым температура вариацияланады деп алатын болса, онда бірінші өрнекте мына түрде жаза аламыз. 1 минус 3 плюс 2 тең 0. Яғни олай болса, бір компонентті жүйе тепе-теңдік шарттары орындалғанда 3 фазаны иеленеді. Яғни су, бу күйінде су және мұз күйінде газ, сұйық қатты формада болады. Температура мен қысымның тұрақтылығы сақталады. Берілген сыртқы параметрлерде еркіндік дәрежесі 1-ге тең жүйе моноварианты, ал 2-ге тең жүйе биварианты деп аталады. Моноварианты жүйеде сыртқы 1 параметрі, биварианты жүйеде 2 сыртқы параметрлері өзгереді. Екі жағдайда фазалар санының тұрақтылығы сақталады. Әрі қарай фазалық өтулерді қайтымды процесс ретінде қарастырып, оған термодинамиканың екінші заңын қолданады. Тұрақты температурада келтірілген теңдікті интегралдайтын болса, онда екінші теңдікті аламыз. Яғни бұл жерде L емес, лямбда болып жазылады екінші теңдеуде. Яғни S екінші күйден S бірінші күйдің айырымы лямбда бөлінген t
интеграл даған кезде алдыңғы өрнекті біз осы форманы аламыз. Мұндағы лямбда фазалық өту кезінде пайда болатын немесе жоғалатын меншікті жылуды береді. Фазалық бірінші текті өтудің анықтамасы бойынша лямбда 0-ге тең болмайтындықтан екінші теңдіктен, яғни айырымдарын энтропиялардың 0-ге тең болмайтындығын көреміз. Яғни бірінші текті өтуде энтропия үзіліске ұшырайды. Сол сияқты энтропиядан басқа да ішкі энергия үзіліске ұшырайды. Барлық термодинамикалық функциялардың ішінде тек термодинамикалық потенциал ғана бірінші текті фазалық өту кезінде үзіліске ұшырамайды. Яғни гибстің еркін энергиясының бұл қасиеті фазалық өтулерді зерттеуде ыңғайлы болып саналады. Екі фазадағы күйлердің термодинамикалық потенциалдарынан температура және қысым бойынша алынған туындыларының айырымын табайық. Яғни бұдан біз S2-S1 0-ге тең болмайтындығын байқаймыз. Алынған нәтижеден термодинамикалық потенциалдың дербес туындылары бір текті фазалық өтуде секіріп өзгеретіндігі байқалады. Бірінші текті фазалық өтуді сипаттайтын Клаперон-Клаузис теңдеуі екі тепе-теңдік күйдегі фазалардың химиялық потенциалдарының теңдік шартынан оңай қорытылады. Яғни мына жерде мю бір штрих және тең мю екі штрих, яғни бірінші күйдегі химиялық потенциал екінші күйдегі химиялық потенциалға тең деп қарастырып, осы жерден Клаперон-Клаузис теңдеуін қорытып шыға аламыз. Яғни бұл функцияны екі жағында дифференциалдаймыз. Яғни толық туындысын жазамыз да. Енді бұдан біз төмендегідей өрнекті алып ала аламыз. Dz 0-ге тең болған кезде біз d mu тең минус s dt плюс v dp өрнегін ескеріп жоғарғы теңдеуді мына формада жазаламыз. Яғни dp dt тең s2' минус s1' v2' минус v1'. Яғни мұндағы S энтропия V деп отырған көлем. Осы өрнек тепе-теңдік қисығын сипаттайтын дифференциалдық теңдеуді береді. Сонымен қатар ол өту нүктесінде меншікті көлемнің секірісін түрлену жылуын және тепе-теңдік қисығының еңкіштігін байланыстырады. Әрі қарай Клаперон-Клаузис теңдеуін енді лямбда арқылы жазатын болсақ, лямбданың орнына S2' минус S1' мәнінің орнына біз лямбданың өрнектей отырып, біз ақырғы формаға келеміз. Яғни бұл өрнек бізде Клаперон-Клаузис теңдеуін береді. Егер фазалық өту кезінде жылу бөлінбесе немесе жұтылмаса, және меншікті көлем секіріп өзгермесе, оны екінші текті фазалық өту деп. Бірінші текті фазалық өту үлгілерде келесі шарттар орындалуы шарт. Яғни мында бірінші күйдегі дифференциалдық теңдеуді екінші күйдегі теңдеуге тең болмайды. Қарап отырсаңыздар, яғни температура бойынша және қысым тұрақты кезде еркін энергияның туындысы қысым бойынша және температура бойынша олар бір күйден екінші күйге дегі туындылары бір-біріне тең болмайды. Екінші текті фазалық өтуде тепе-теңдік қисығында гибстің еркін энергиясының
энтропияны меншікті көлемінің үзіндісі жоқ болғандықтан, яғни бұл жағдайда бірінші күйдегі дифференциалы гипстің еркін энергиясының қысым және температура бойынша болған екінші күйге тең болады. Яғни былай болатын болса, ол дельта S тең 0, дельта V тең 0 деп жазаламыз. Яғни осы тепе-теңдік шартынан dz1 тең dz2 деп жазуға болады. Термодинамикалық потенциалдың екінші туындылары үзіліске ұшырайды. Яғни төртінші, бесінші аналогиялық формада бесінші, алтыншы өрнектерді де жазуға болады. Қарап тұрсақ, енді бұл жерде жылу сыйымдылықтың 4, 5, 6 теңдеулері екінші теңдік фазалық өтуде тұрақты қысымдағы жылу сыйымдылық, изотермиялық сығылу бетаты және сызықтық ұлғаю альфа коэффициенттері үзіліске ұшырайды. Үзілістердің аралығында және олардың тепе-теңдік қисығының еңкіштігімен байланыстар Эренфест теңдеуімен анықталады. Яғни Эренфест теңдеуін алу мақсатында Паперон-Клаузис теңдеуін қолдан екінші текті фазалық өтуде теңдеудің оң жағы анықталмағандықтан 0 түрін қабылдайды. Осы анықталмағандықты алу үшін Лопиталь ережесін пайдаланамыз. Яғни теңдеудің оң жағының алымы мен бөлімін дифференциалдаймыз. Енді осыны дифференциалдай отырып, біз мына жетінші өрнекті жазамыз. Дағы тұрақты қысымдағы жылу сыйымдылық ЦП деп отырғанымыз. Осы екенін айырымын беріп тұр. Және дельта көлемінің температура бойынша туындысының тұрақты қысымдағы айырымын беріп тұр. Және енді осы ТП ДТ деп отырғанымыз, яғни минус ТП ДТ тұрақты қысым кезінде екендігін ескере отырып, біз жетінші 8-ші қатынасты алуымызға болады. Әрқарай мына қатынасты ескеріп, 7 және 8-ші теңдеулерін пайдаланып, Эренфест теңдеуін жазып шығамыз. Яғни мында 9 және 10-ші түрде жазуға болады. Эренфест теңдеуінің негізінде екінші текті фазалық өтудің механизміне сипаттама беруге болмайды. Сонымен қатар Эренфест теңдеу екінші текті фазалық өтулерге классификация жасай алмайды. Әрі екінші текті фазалық өтулерге мысалдар келтірейік. Яғни бірінші кюри нүктесінде заттың ферромагниттік күйден парамагниттік күйге өтуін айтуға болады. Яғни аталған құбылыс тәжірибеде 679 Цельсий температурада анықталып, бұл жағдайда дельта S тең 0, дельта V тең 0 көлемінің өзгерісі, энтропия мен көлемінің меншікті өзгерісі 0-ге тең екендігі және көлемдік ұлғаю альфа, изотермалық сығылу бета коэффициенттер және жылу сыйымдылықтың секіріп өзгеретіндігі тәжірибеден дәлелденді. Екінші бір мысалы, металдардың асқын өткізгіштік күйі. 1991 жылы Камерлинг оның асқын өткізгіштік құбылысына шыққаны белгілі. Бұл құбылыста қандай да бір төменгі температурада тоғы бар өткізгіш бойынан жылу бөлінбейді, яғни оның кедергісі 0-ге тең. Өту кезінде сол сияқты дельта S-тің дельтаның 0-ге теңдігі және альфа, бета және ЦП параметрлерінің секіріп өзгеретіндігі байқалды. Асқын аққыштық құбылысының
ашылуы. Үшінші бір мысалы, әне 2-де 9 кельвин температурада сұйық гелий 2 фазға бөлінеді. Гелий 1 және гелий 2. Гелий 2-нің ығысу тұтқырлығы 0 тем. Гелий 1 тем гелий 2-ге өту кезінде дельта В-нің көлемін сек өзгерісі болмайтындығы және меншікті жылу сыйымдылықтың қысым тұрақты жағдайдағы альфа және бета параметрлерінің секіріп өзгергенде жүзеге асырылатындығы байқалды.